Сәлемдесу жан мен жанды түйістіретін араздасқанды татуластырып, танысты табыстыратын көпір іспеттес. Жылы жүзбен амандасып, адамға сәлем айтудың өзі моральдық тұрғыда пайдалы екені ғалымда да дәлелденген. Бүкіл әлемдік сәлемдесу күнінің тарихы өткен ғасырдан бастау алады. Датаны бекіту мақсаты екі ел арасындағы текетіресті жою. Десе де қазақ халқының сәлем беру салты ықылым заманнан сақталып келеді. Sonu bayağı gezdi. Silastık'ın ötken kasırlarda silastık'ın saltı kerimet bolğun kağılımız. Sonu alıstan kildi jatkandığı jağağı ilgü jağağı otauğa jetpey attan tüsürüp alıp mısalı. Alıp geliğinin gözü. Jağağında eltipat büldürüğünün gözü de bu ülken erekşelik. Сәлемдесуден адамның қандай екенін аңғаруға болады. Сол сияқты әр халықтың да өзіндік амандасу ерекшелігі бар. Мысалы, Жаңа Зеландияда ұлысына немесе жынысына қарамай, мұрын екелесіп амандасса, жапондықтар мен кәрістер иіліп сәлемдеседі. Ал Гренландияда жас адам үлкен кісінің қолына мұрыны мен ернін тигізіп терең демалады екен. Бірақ бүгінгі таңда зиялы қауымдар өзіндік мағынасы бар сәлемдесу салтын дұрыс сақтаған жөн деген пікір айтады. Қазір неше түрлі сондай амандасу формасын, түрін, маңызын өзгерткен жайлары бар, бірақ амандасудың мәнін маңызын сақтаған жөн жалпы өйткені бұл ұрпаққа ұрпақтан ұрпаққа келе жатқан біздің өзіміздің дәстүріміз ретінде қабылданған. Қазіргі қазақ қоғамындағы жастар қалай сәлемдеседі деген сұраққа жұрттан жауап алған едік. Мысалы сәлем деп соңғыда ата-бабамыздан келе жатқан ассалаумағалейкум деп амандасуды да көріп жатамын және бұл үрдісті мен жақсы деп санаймын. Қыздардың арасында сәлемдесу бетті сүйіп амандасады, құшақтап білдіреді сәлемдесін. Ол мен ойлаймын маған жақсы деп. Беттен сүйіп сәлемдесуге мен қарсымын. Өйткені күніге көресің, привет, привет жетеді ол. Мысалға, күніге әркіммен бетінен сүйіп сәлемдесе берсең, ол ерсі көрінеді. Көп адам ондай жақтыра бермейді деп ойлаймын. Сәлем сөздің анасы, сондықтан сәлемдесу адамгершілік айнасы болып есептелінеді. Наскен Байтілес, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.